Қайырлы күн барлықтарыңызға. Бүгін үй жағдайында оңай жасалатын баклажан салатын дайындайтын боламыз. Ең алдымен баклажанымызды ашып, осылай кубиктеп турап алатын боламыз. Оның үстіне кукурузный крахмалды салып, оны жақсылап араластырамыз. Дайын болған баклажандарымызды осылай қызып тұрған отта қуырып аламыз. Қуырсаңыздар осылайша қытырлақ болып шығады. Кейін помидорымызды дәл солай кубиктеп турап аламыз. Оның үстіне чесногымызды езіп салатын боламыз. Оның үстіне тұзымызды салып, лимонымызды сығып, жақсылап араластырамыз. Міне, осылайша үй жағдайында оңай дайындалатын салат дайын. Барлықтарыңызға жасауға кеңес беремін. Баклажан өте қытырлақ болады. Бетіне күнжіт сепсеңіздер де болады, сеппесеңіздер де болады.